Шымкентте экономикалық тергеу департаментінің екі қызметкері бір-біріне жұдырғала жүгірді. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазбадан өзара кикілжінің соңы төбелеске ұласқанын көруге болады. Қос қызметкер әуелі сөзге келіп қалады, кейін бірі екіншісін соққыға жығады. Жарақат алғаны ауруханаға жатқызылды. Қаржы мониторинг агенттігінің өкілдері қызметкер мен басқарма басшысының арасындағы жанжалдың болғанын растады. Қазір қызметтік тергеу жүріп жатыр. Төбелестен кейін департамент басшысы қызметінен уақытша шеттетілді.